أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر من دي جماعات قرمت تتنظر من قوم من يبقون الله ساتن سالب بزدير وسا إمام نواوي دن پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیثترنن арасынан таңдаған 40 حدیثتر جناغنن 4-ші хадисін өткелі оқығалы тұрмыз. Алла Тағала әрбір күнімізді, әрбір сәттерімізді өзінің аяттарын, пайғамбарының саллаллаху алейхи вассалам хадистерін оқып, үйреніп, соған амал жасап өтетіндей бір уақыт болын баршамызға нәсіп етсін. Бұл хадисте қазіргі оқылатын, айтылатын хадисте мынау жалпы адамзат баласының сонау ана жатырында, ана құрсағынан бастап дүниеге келгендегісі дүниеде өмір сүретін жағдайы, жасайтын амалы және де оның соңғы сәті менен барып мекендейтін тұрағы жайында сөз қозғайды екен. Бұл хадисті қараған кезімізде нау адамзат баласының тағдыры дейміз, адамзат баласының пешенесі дейміз, сол нәрсенің түбегейлі ана құрсағында бекітіліп жазылып көрсетілгендігін, қандай нәрселердің оның пешенесіне бекітіліп қоятындығын да осы хадистен оқып түсінеді екеміз. Бұл хадисті бізге Абдуллах ибн Масғуд жеткізеді. Ан Аби Абдиррахман Абдуллах ибн Масғуд радиаллаху анху қал. Абу Абдиррахман Абдуллах ибн Масғуд былай деп айтады. Хаддасана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ва хуа садиқул мастуқ. Әрі дұрыс сөз айтушы, әрі өзгелер тарапынан дұрыс сөз айтатындығы расталған пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алланың елсі бізге былай деп баян етеді. Инна ахадакум юджмау халқуху фи батни уммихи арбаина яумен. Расында сендердің әрбіреулерінің жаратылыстарының ана жатырында 40 күн бойы бір тамшы су бейнесінде болады дейді. Сумма якуну алақатан мисля залик. Сосын тағы да осындай 40 күн ішінде бір ұйылған қан дәрежесіне келеді дейді. Сумма якуну мудғатан мисля залик. Тура осындай 40 күн мөлшерінде сендердің жаратылыстарын қалай өзгереді дейді. Бір кесек ет халінде болады дейді. Міне бұл жерде адамзат баласының жаратылғандағы үш етапын, үш жаңа баспалдағын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде білдірген екен. Енді жалпылама қараған кезімізде адамзат баласының жаратылысы өзі жеті кезеңнен өтеді екен. Жеті кезеңнен. Бұл хадисте үшеу айтылады. Енді Ибн Аббас радиаллаху ан осы хадистерден, осы жаңағы жалпылама айтылатын аяттардан ой тұжырымдамасын білдірген кезде не қылады дейді, адамзат баласы жеті этаптан жаратылысы өтеді, жаратылысы ана құрсағында жеті кезеңде айналып, жеті кезеңде қалыптасады дейді. Бұны мынау Мүминун сүресінің аяттарында 12-ші және 14-ші аяттарында былай деп баян етеді деген. Астағузу биллах, ва лақад халақнал инсана мин сулалатин мин тин. Алла субхана ва тағала Құранда айтып жатыр. Расында біз адамзат баласын осы топырақтың, балшықтың жаңағындай қаймағынан сүзіп жараттық, қаймағынан, балшықтан жараттық деп алғашқы жаратылыс кезеңін айтады. Сумма жаалнаху нутфатан фи қарарин мәкин. Сосын әлгі балшықты біз не қылдық дейді? Ана құрсағында жаңағы тұрақты бір мекенде оны бір тамшы су халіне айналдырдық дейді. Сумма халақнан нутфата алақа. Сосын әлгі нутфа дегеніміз бір тамшы суды біз ұйыған қан қылдық дейді. Фахалақнан алақа мұдға. Әлгі ұйыған қанды қандай қылып өзгердік дейді. Бір мұдға дегеніміз жаңа бір кесек ет халіне келтірдік дейді. Фахалақнан мұдғада изама. Сосын жаңағы бір кесек етті біз не қылдық дейді, сүйекке айналдырдық. Факасаунал изама лахма. Сосын әлгі айналдырған сүйекке біз еттермен қаптадық. Сумма аншанаху халқан ахар. Сосын кәдімгі адам бейнесіндегі
жаңағы мына көріп отырғанымыздай, өзіміз өмір сүріп жатқанымыздай, осы дене мүшесі бүтін жаңағы көретін, еститін, бара алатын, келе алатын, сезе алатын бүкіл қасиеттер, бүкіл сезімтал мүшелер қалыптасқан адам кейпінде оларды жаратып шығарамыз дейді. Фатабаракаллаху ахсану халиқин. Міне осындай жаратылыстарды жаратқан, осындай кезеңдерден өткізген жаратушы қандай ұлық деп Алла Тағала өзін Құран тілінде осындай баяндайды. Міне бұл жерде көріп отқанымыздай адамзат баласы ең бірінші жаңағы неғыл дедік, топырақтан, яғни балшықтан, балшықтың қаймағы дейміз, содан жаратылғандығын көреміз. Әлгі балшық қандай күйге өзгерген дейді, бір нутфа дегеніміз жаңағы бір тамшы су халінде болады екен. Сосын нутфамыз қандай халге өзгереді екен, аляқа деген жағдайға, яғни ұйыған қан болады екен. Ұйыған қан мұдыға бір кесек ет болады екен. Мұдығамыз изама, яғни мұдыға енді бір кесек ет сүйекке айналады екен. Сосын факасауна изама лахма, сосын ол сүйекті біз етпен қаптаймыз дейді. Сосын сумаңша ана халқына ақыр деп 7-ші этапты, 7-ші баспалдақты, яғни адам кейпінде толыққанды жаратылыс қылып шығарамыз деп, міне адамзат баласының 7 этабын осы аяттан да бізге Ибн Аббас көрсетіп берген екен. Түсіндірген кезде осындай этаптардан тұратындығын айтып, нау айтып жатқан осы хадисімізде ол этаптың жаңа үшеуін айта кетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам жаңағы хадисін жалғастырып не қылады? Сумма юрсалу илайхил мәләк. Сосын жаңағы осындай ұйыған қан болып 120 күн, 40-40 күннен үш кезек, яғни 120 күн болған кезде ана құрсағындағы балаға не қылады дейді? Юрсалу илайхил мәләк, сумма юрсалу илайхил мәләк. Сосын оған бір періште жіберіледі дейді. Бір періште жіберіледі. Фаян фухуфейхи рух ва юмар би арбаи калимат. Жаңағы ана құрсағындағы жас нәрестеге рух үрлейді, жан бітіреді. Яғни оған сол 120 күн болған кезде рухы үрленеді екен. Сосын оған 4 нәрсемен әмір етіліп, 4 нәрсенің жазу керектігіне байланысты Алла Тағала әлгі періштені тағайындап жібереді екен. Ол 4 нәрсесі не дейді? Бикатби рисқиф. Ең әуелі жазатын нәрсесі періштенің жаңағы ана құрсағында жас нәрестенің ең алғаш жазылатын нәрсесі пешенесіне, оның дүниеде қаншалықты мөлшерде ас ішеді, қаншалықты мөлшерде су ішеді, қаншалықты мөлшерде азық жейді, міне сол нәрсесі не қылады дейді, жазылады ең бірінші. Яғни рызық несібесі жазылады. Біздің жаңағы бұл дүниеде қандай нәрсе ішеміз, қандай нәрсе жейміз, қаншалықты мөлшерде болады, қай уақытқа дейін, қайдан жейміз, бұның баршасы біздің пешенемізге, біздің тағдырымызға сонау ана құрсағында жазылып қойған екен. Қазақта да жақсы бір дана сөз бар. Дәм тұзымыз таусылған күні бұл дүниеден өтеміз. Бұл дүниені, пәни дүниені аяқтап бақилық дүниеге аттанамыз деген қазақта осында бір дана сөз айтылады. Бұл сөз не деген мағынада? Яғни жаңағы періштенің рызығымызды белгілеп жазған нәрсесі таусылған кезде, рызығымыз таусылған сәтте біздер о дүниелік болып кетеді екенбіз. Сондықтан бұл нәрсенің біздер яғни нені түсінуіміз керек? Біздің қаншалықты мөлшердегі жейтініміз, ішетіндігіміз, пайдаланатындығымыз барша рызық несіміз Алла Тағала тарапынан белгіленген. Алла Тағала оның мөлшерін өзі белгілеген, біздер сол тиесілі мөлшерді ғана пайдалануға міндетті екенбіз. Және де екінші жазылатын нәрсе уа әжалихи, жаңағы пенденің дүниеде қанша жыл ғұмыр кешеді, қанша жыл өмір сүреді, ажалы жазылып қояды деген. Ана құрсағында болған сәтімізде біздің тағдырымызға, біздің пешенемізге 20 жылдықпыз ба, 30 жыл өмір сүреміз ба, 40 жыл өмір сүреміз ба, 50 жыл болады ма, 60 жыл бола ма, 70 жыл бола ма, сол ана құрсағында Алла Тағала тарапынан тағайындалған періште арқылы тағдырымызға жаңағы біздің ажалымыз, ажал сағатымыз жазылып қояды екен. Сондықтан ешкім ажалынан қашып құтыла алмайды, ажалды өзі іздеп табады. Бірақ ең бастысы ажалдан қашу емес, ажалдан құтылу емес, оны ешкімде істей алмайды да. Ең бастысы пенде сол ажалға дайын болу керек. Қалай жан тапсырам, қалай жан тапсырғаннан кейін Алла алдына барып қалай есеп берем, намазым қаншалықты, оразам қаншалықты, қайыр хасанат, садақа зекетім қаншалықты деген секілді сынды
сұрақтарды өзі сұрап, сол ажалға қарай дайындалу керек екен. Ажалдың қашан келетіндігі беймәлім, себебі Алла Тағала соны жасырын қылды. Біздердің әр қашан сол ажалға дайын жүру керектігімізді ұғындырады екен. Сондықтан да нау құрметті жамағат, әрбір сәтімізді, әрбір күнімізді, әрбір таңымызды бәлкім ертең осы уақытта жете алмай қалатындай, бәлкім келесі жылы осы уақытта жете алмай қалатындай, бәлкім өмірімізді алғаш рет, бәлкім өмірімізді соңғы рет істеп жатқандай бір күй кешіп, жаңағы құлшылығымыз бола ма, амалымыз бола ма, біреумен жасасқан мәмілеміз бола ма, сондай соңғы сәт секілді орындауға тырысуымыз керек екен. Құлшылықтың өзін орындап жатқан кезде намазға қалай бұйырылады, оқылып жатқан намазыңды соңғы сәтіндегі намазың секілді оқы, бәлкім сен келесі намазға жете алмауы мүмкін деген секілді бізгелерге үгіт насихаттар айтылады. Сондықтан ажалымыз бізге беймәлім, бірақ бұл ажал біздердің тағдырымызға, пешенемізге жазылған екен. Және үшінші жазылған нәрсе, әлгі пенденің дүниеге келген кезде қандай амал жасайды, ол жақсылық жасай ма, ол жамандық жасай ма, оның қандай амалмен шұғылданатындығы, ол Алла берген аманат дүниені, аманат денсаулықты, аманат жасты қайда жұмсайды, жастық шағын қалай өтеді, бұл сынды сұрақтардың баршасының жауабы сол біздің тағдырымызға жазылып қояды екен. Сосын дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисін жалғастырып, төртінші жазылған нәрсе оның шақиюн әу саид, яғни ол пенде жаңағы бақытты бола ма, бақытсыз бола ма, яғни дүниеде жасаған амалына орай оның ақыретті барып тұрақтайтын мәңгілік мекені я тозақтық бола ма, я жәннаттық бола ма, сол біздер ана құрсағында кезінде әлгі тағдырымызға, пешенемізге біз тозақтықпыз ба, біз жәннаттықпыз ба жазылып қойған екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисін ары қарай жалғастырып не қылады? Фаваллахи ллази ла илаха ғайру. Алланың атымен ант етемін, өзінен басқа ешбір тәңір болмаған Алламен ант етемін дейді. Инна ахадакум ла яъмалу би амали ахли жанна хатта ма якуну байнаху ва байна илля зира. Расында сендердің әрбіреулерің жәннаттық амал жасап жүреді. Қай уақытқа дейін жаңағы өлімге өлімменен өзінің арасына бір жаңа шынтақ уақыт мерзім қалғанға дейін жәннаттық адамның амалын жасап жүреді. Фаяспиқу алейхил китап, сосын оған әлгі ана құрсағында жазылған тағдырының ішінде жазылған үкімі орындалып, сол кітапта жазылған нәрсесі алдыға шығып, яғни кітапта жазылған нәрсесі орындалып, фая амалу би амали ахлиннар фаяда хулуха, әлгі пенде тозақтық бір амал жасап, яғни жаңағы өліміне бір шынтақ мерзім уақыт қалған сәтте тозақтық адамның амалын жасап, тозақтық болып мәңгілік тозаққа кіріп кетеді дейді. Және де араларында сондай адамдар бар. Ва инна ахадакум ля амалу би амали ахлиннар хатта ма якуну байнаху ва байна илля зира фаясбиху алейхил китап. Сондай да адамдар бар. Өліміне сондай бір шынтақ уақыт қалғанға дейін тозақтық адамдардың амалын жасап жүреді. Фаяспиқу алейхил китап. Сосын оған әлгі ана құрсағында жаңағы 120 күн болған кезде тағайындалған періштердің жазған тағдыры орындалып, ол жерде не жазған еді? Оның тозақтық па, оның жаңағы жәннаттық па, шақи аса ау саид едік қой, яғни бақытты ма, бақытсыздығы жазылған болатын. Сол нәрсесі орындалып, фая амалу би амали ахли жаннат фаядхулуха, сосын ол пенде жәннатқа кіретін кісілердің амалын жасап, нәтижеде жәннатқа кіреді деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисін осылай аяқтайды. Бұл хадисті бізге имам Бұхари, имам Муслим өз сахих хадистер жинағында жеткізген екен. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям керемет нәрселерді қамтып жатыр. Қараңыздар, ең әуелгісі ана құрсағындағы біздердің қалыптасқан денеміз, біздердің қалыптасқан осындай мүсініміз, біздердің қалыптасқан осын адам болып қалыптасатын жағдайымызды айтады. Ең әуелгісі, жоқтан бар етіп жаратқан Алла Тағаланың құдіретін айтып жатыр. Және де пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол жерде кісіге рухтың берілетіндігін, сол жерде кісіге жаңа негізгі төрт нәрсенің, оның несі, рызығы, оның ажалы, оның жасайтын амалы, және де өлгеннен кейін я жәннаттық, я тозақтық болатын осы төрт нәрсесі жазылатындығын да айтып жатыр. Және де пенденің дүниеге келген кезде жасайтын амалында жазылатындығын айтып, және де кейбір кісілер болады екен, олар өмір бақи мәңгілік жаңа
жаңағындай өмірінің соңғы сәтіне дейін жәннатты адамдардың амалдарын жасайды екен, бірақ нәтижеде соңғы сәтінде иманнан шығып жаңағы тозақи амалдар жасап Алла Тағаланың жаңағы қаһарына шалдығып не қылады дейді, тозақтық болады дейді. Және сондай кісілер болатындығын айтты. Мәңгі бақи бәлкім өмірінің соңына дейін тозақтық адамдардың амалын жасай отырып, бірақ нәтижеде Алланың мейірімі түсіп, оның жүрегіне иман ұялап, жаңа намазына бастап, оразасына бастап, орамалын тағып, нәтижеде жәннаттық кісілердің қатарына қосылып, мәңгілік жәннатта болатындығын айтты. Бұл хадистер біздерге нені оқындыра деген құрметті жамағат, қарайтын болсақ, ұлы Алла Тағала бізді жоқтан бар етеді екен. Біз ол Алла Тағаланың дүниеге келген кезде әмірін орындауға міндетті екеміз. Ол Аллаға біз уәж айтпауымыз керек екен. Алланың және де бұл жерде көретініміз біздердің тағдырымызды белгілеп қоятындығын айтып жатыр. Сол Алланың біздердің тағдырымызды белгілеген тағдырына наразылық білдірту бір мұсылман пенденің жасайтын амалы емес екен. Себебі тағдырымызды өз-өзімізді яғни не қылдық жаңағы қалыптасып жатқан кезде өзіміздің тағдырымыздың қалыптасуына Алла Тағала не қылды бекітіп берді. Сол өзіміздің қалыптасқан тағдырымызды біздер дүниеге келгенде орындайды екенбіз. Міне сол қалыптасқан тағдырды, жазылған тағдырды разы болу әрбір мұсылманның жасау керек болған амал екен. Және де көретіндігіміз, біз ешқашан өзіміздің амалымызға сеніп кетпеуіміз керек. Білмейміз соңғы сәтіміз қалай болатындығын. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: «Иннамал ағмал бил хауатим». Расында амалдар соңғы сәттегі, соңғы жағдайдағы кісінің иманына қарап, амалына қарап өлшеніп, о кісінің соңғы сәті қалай болады, соған қарап ақыретте мәміле жасалады деген пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тағы да бір хадис бар. Сондықтан өзіміздің амалымызға сүйеніп, жаңағындай сеніп кетіп, жаңа мәңгілік тозаққа барып қалмау да керек екен. Біз әрқашан намазымызды оқып жүрген болсақ та, әрқашан оразамызды үзбей ұстап жүрген болсақ та, бірақ Алланың мейірімінен үміт үзбеуіміз керек. Алла Тағалаға бұл құлшылығымызды арман қарай көбейтіп жасай беруіміз керек екен. Сондықтан әрбір сәтіміздің дұрыс болуы үшін және де мынау соңғы сәттің дұрыс болуы үшін Алла Тағалаға көп деп дұға жасау керек екен. Себебі бұл дұғаны пайғамбарлар сұраған, әулиелер, сахабалар сұраған дұға, яғни соңғы сәтімді хуснул хатима, соңғы сәтімнің дұрыс болуын Аллам насип етші деген пайғамбарлардың аузында, салихтардың аузында дұғалар болған. Және де бір адам жаман қылық жасап жатқан болса, оның сыртынан ешқашан үкім бермеуіміз керек екен. Ол адам тозақтық, ол адам осындай деген секілді үкім беру біздерге жарасатын қылық емес. Үкім беру бір Аллаға ғана тән нәрсе. Бәлкім білмейміз, Алла Тағала ол кісіге тәубе нәсіп етіп, жүрегіне иман нұрын ұялатып, сол кісі жәннаттық шығар. Сондықтан ешкімнің сыртқы бейнесіне қарап ешқашан үкім беруге тырыспауымыз керек екен. Біздер әрқашан әрбір сәтімізді яғни осы Аллаға құлшылыққа арнап, тәубемен, истиғфармен, соңғы оқылып жатқан намаз секілді, соңғы ұсталып жатқан ораза секілді, соңғы оқылып жатқан Құран секілді құлшылықтарымызды сондай ықыласпен, сондай тақуалықпен өткізуге тырысуымыз керек екен. Және де бұл жерде айтатын тағы да нәрселер көп айта берсе, дегенмен де бұл хадис бізге нені ұғындырады? Бұл хадис бізге біздің жоқтан бар етіп жаратқан Алла Тағала сонау ана құрсағынан бастап өміріміз, жаңағы соңғы сәтіміз, өлімнен кейінгі өміріміздің бүкіл нәрсесін бір Алла өзі реттейтіндігін көрсетеді. Сонда осындай жерде бір кісілер сұрақ сұрап жатады. Сонда біздің сонау пешенемізге Алла Тағала я тозақтық, я жәннаттық екендігін жазып қойған болса, онда бәлкім мен жәннаттық шығармын, онда не үшін жаңағы амалдарды жасауға міндеттімін, я болмаса күнәдан қашуға міндеттімін, бәрібір жәннатқа кіретін болсам? Сол секілді сұрақта сұрайды. Егер мен тозақтық болып жасап жүр, тозақтық болып бекітілген болса маған, неліктен онда мен дүниеде намаз оқуым керек? Неліктен мен дүниеде өзімді күнәдан тыюым керек? Әрбір тозаққа баратын болсам деген сынды сұрақтар сұрап. Бұл сұрақтар толығымен дұрыс емес, нәпсани сұрақтар, шайтаннан келетін сұрақтар. Себебі біз олай ойлауға құқымыз жоқ. Өйткені Алла Тағала біздерді жоқтан бар етіп жаратпас бұрын, бізде жаратылған кезінде
өзінің алим деген сипатымен Алла Тағала бізде жаратылған кезде не істейміз, қандай нәрсеге өмірімізді арнаймыз, қандай нәрселермен шұғылданамыз, соңғы сәтіміз қалай болады, уақытымызды қайда жұмсаймыз, нәпсіміздің жетегінде кетеміз бе, жоқ әлде өзім нәпсімізге тізгіндік жасаймыз ба, сынды нәрселердің баршасын Алла Тағала өзінің алим деген сипатымен білгендігі үшін бұл дүниеге келген кезімізде өзіміздің қалау еркімізді қалай пайдаландығымызды, сауапқа ма, күнәға ма пайдаландығымызды білгендігі үшін Алла Тағала бізге жәннаттық, я тозақтық деп жазып қояды екен. Бұл пенде дүниеге келген кезде өмірін маған арнап, өмірін құлшылыққа арнап, нәпсісін тыйып, нәпсісін жетегінде кетпей, шайтанға тізгін қойып, өмірін құлшылыққа арнайды, жақсылыққа арнайды, менің берген денсаулығымды менің жолымда жұмсайды, менің берген дүниемді менің жолымда сарп қылады деп, Алла Тағала сол пендені білгенде ол пендеге жәннаттық деп жазып қояды. Я болмаса бір пендеге тозақтық деп жазып қояды. Ол пенде дүниеге келген кезде Аллаға мойынсынбай, өзіне белгіленген тағдырға разы болмай, жаңағы бес уақыт намазына жығылмай, маңдайын сәждеге қоймай, оразасын ұстамай, я болмаса Алланың тыйымдарынан тыйылмай, я болмаса Алланың әмірлерін орындамай, өмірін өткізетін болғандығы үшін, жастық шағын ішімдікке жаңағы Алла тыйған нәрселерге арнайтын болғандығы үшін, ұрлық, зорлық, жаңағы жемқорлық, парақорлық, зинақорлықпен шұғылданатындығын білгендігі үшін Алла Тағала ол пенденің пешенесіне тозақтық деп жазып қояды екен. Міне сондықтан біздер әрқашан қалауымызды осы шариғат құптаған жағына қарай арнауға міндетті екеміз. Намаз оқуға, ораза ұстауға, тек қана құлшылықпен күнімізді өткізуге, тәулігімізді Аллаға арнауға және сол арналған сәтте де сол құлшылықты шынайы ықыласпен, сол құлшылықты шынайы тақуалықпен орнауға әрқайсымызға бекітілген бұл амал. Сондықтан осылай өткізу әрқайсымыздың міндетіміз. Алла Тағала әрбір жасап жатқан амалдарымызды қабыл етсін. Міне Ибн Масғуд бізге осындай керемет хадисті пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның аузынан жеткізеді. Және де бұл хадисте ас-садиқ аль-мастух деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сипаттары айтылады. Неліктен бұл сипаттар айтылады деді ғалым ғұламалар айтады. Себебі бұл жерде ғайыптан, яғни болмаған жайттан хабар беріп жатыр. Расында пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сөздері әрқашан құпталған, әрқашан рас нәрсе айтады. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам осы сипаттары айтыла отырып, біздерге сонау жаратылыстан, сонау жаңағы ақыреттік жағдайлардан хабардар етіліп жатыр. Міне бұл жерде белгіленген тағдырға разы болып, әрқайсымыз өзімізге тиесілі құлшылықты шынайы ықыласпен, тақуалықпен орындауымыз керегін. Алла Тағала баршамыздың ниетімізді қабыл айласын. Алла Тағала баршамыздың білімімізді арттырсын. Сол білімге сай амалымызды арттырсын. Және сол жасалып жатқан амалды, алынып жатқан білімді шынайы тахуал ықыласпен алынуды нәсіп етсін. Уа ахиру дағвана әнил хамдулиллахи рабил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.